Алланың алдында қиямет күні ең дәрежесі төмен ерлі зайыптылар бар екен. Олар бір-бірі туралы өсек айтатындар. Бір-біріне, мысалы, әйелі мен күйеуі қосылып, ертесі күні бір-бірінің кемшіліктері туралы достарын айтатын. Ананың достары біліп отыр, мынаның құрбыларын біліп. Сонда ерлі зайыптылар Алланың алдында қияметте ең төмен дәрежеде болатын кісілер екен. Енді жаңа шынменде айтып жатырмыз ғой, қазіргі уақытта әлеуметтік желіде хайп деген нәрсе бар. Мынау өзінің өміріндегі бір қиын жағдайды, ол тіпті қиын болмаса да оны қиындатып көрсетіп, бүкіл күйеуімен ажырасқанын, енесімен ұрысқанын, әртүрлі жағдайларды мынау бүкіл қоғамға жайып салу, ол қазір бір сәнге айналған сияқты. Неге? Себебі қазір адамдар... Кешірші бір сөз қосшын, және көпшіліктің осыған еті үйреніп кетті дейміз бе, өліп кетті дейміз бе, егер ол айтып жатса, сөйтіпті ғой деп, одан сайын тереңірек, ана жақты сонда болып, кеше бақыт деді ғой, күйін көрі ғой іштейді, күйіне қарайды, баласына қарайды, сондай нәрселер көп кетті. Өткені бұл нәрсе қаралымды жинайтын нәрсе екен. Мысалы, егер де сондай бір өміріміздегі бір жағдайды айтсақ, онда ана нәрсе қаралым көбейді, одан кейін оның әлеуметтік инстаграмы жақсы дамиды, оның рекламасы жақсы жүреді. Ол кәдімгідей үлкен адам табыс көзіне айналып кетеді. Былай қарасаң, адами құндылықты табыс көзіне айналдырды. Жеке өзінің өмірін қоғамға паш ету арқылы табыс табудың бір жолы қазір болды. Енді алла сақтасын, бұл дұрыс емес, бірақ қазіргі көп жастар сол нәрсемен айналысады.